Сайрам ауданындағы бұл мектеп бастауыш сыныптарын оқытады. Оқу орнының ғимараты жалға алынып отыр екен. Тіпті қыстыгүні мектепті көмірмен жылытатын көрінеді. Мектеп ғимараты ендігі күрделі жөндеуге жарамайды. Тек жеңіл жөндеу жұмыстарымен ғана шектеліп отыр. Қаржы тек қана мұғалімдердің зарплатасы ғой. Ол көмірге бөлінеді қаржы, светке бөлінеді қаржы, суға бөлінеді. Болды. Негізі мына мектепке ремонт қазын десіп падайды ғой. Болмайды ғой. 1,418,000,000 теңге қарастырылып қойған жаңа мектепке. Соны күтіп отырмын сен. 1,5 жылдай болып қалды. Ал бұл жер мектеп асханасы. Ұстаздардың айтуынша бөлме жеңіл желпі жөндеуден өткен. Мұнда 90 балаға дейін тегін тамақтана алады. Вот далеко смотреть, даже далеко смотреть не нужно. Смотрите, что здесь и что там. Как вы это? Почему у вас не под контролем все? Кайсылар да тим салынган, кармайсылар да. Жоқ қой да, бәрі тим салынган, бәрі аптастырдың, қарасаңызшы. Газдалған жоқ. Но болады, а? Да. Оно красительмен болады, а? А вы знаете вообще по нормам? Нормам блеска? Сіз названиен көріп атсыз ба? Шоколадтың. Тұрғын әлбейіне тұр. Биліктегілер бұл мектептің жөндеу жұмыстарын жүргізуге уәде бергелі бірталай уақыттың жүзі болды. Енді мерзімін 2022 жылға қалдырып отырған көрінеді. Мектеп оқушылары мұндай халден қалыпты жағдайға қашан ауысады? Ол жағы әзірге белгісіз.